армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен аяулым көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін үкімет мүшелерін қатаң сынға алды. Әлихан Смайловтың командасы президентке несімен жақпай қалды? Өмір Серікбекұлының бейне материалынан біліңіз. Елдегі барлық жылу электр станциясы мен жылу желілерін жөндеуге 3 жыл уақыт берілді. Үкіметті сынға алған президент жауаптыларға нендей тапсырма жүктеді? Астанада 4 ай бұрын қолданысқа берілген су жаңа үйдің тұрғындары жылуға әлі жармай отыр. Баспаналары суықтан азынап, берекесі қашқан көпшіліктің сапасыз құрылысқа айтар сыны көп. Мәселені қала билігі қашан, қала шешеді? Бұл туралы мен Камшат Мұхамеджан сәлден соң айтамын. Петропавлда тағы су құбыры жарылып, халық тіршілік нәрінсіз қалды. Апаттың себебі не? Мәселе қалай шешілмек? Сапасы сын көтермейді. 1,5 миллиард теңгеге салынған мектеп неге қолданысқа берілмей тұр? 3 жыл бойы үндемей келген тұрғындар енді қашанғы шыдайды? Мәселенің мән-жайын мен Мадина Оқас анықтап көрдім. Ел президенті үкіметтің жұмысын қатаң сынға алды. Үкіметтің кеңейтілген отырысында Қасым-Жомарт Тоқаев азық-түлік инфляциясы 24%-дан асқанын айтып, халықтың ақшалай табысының өсуі соңғы 5 жылдағы ең төменгі деңгейде тұр деді. Сондықтан халықтың жағдайын жақсарту керек деп бас айтты мемлекет басшысы. Бұдан өзге не айтылды? Толығырақ Өмір Серікбекұлы тарқатсын. Бүгін Қасым-Жомарт Тоқаев үкімет мүшелерін бір тәртіпке келтіріп алғандай болды. Үкіметтің кеңейтілген отырысында бірінші болып Әлихан Смайылов сөз сөйледі. Ел экономикасының биыл 11 айдағы негізгі даму көрсеткіштерін 20 минуттық баяндамаға сыйдырып әкелген премьер, қаңтар мен қараша айларының арасында экономикамыз 2,7%-ға көтерілді дейді. Сыртқы сауда айналымы 111 миллиард долларды құрапты. Экспорт 45%-ға өскен екен. Бірнеше сала мамандарының айлығы көтерілгенде айтты Смайылов. Халықтың табысын арттырудың 25 жылға дейінгі бағдарламасы іске асыруда. Табысты қолдау шеңберінде 3 миллионнан астам адамның жалақысы көтерілді. Дәрігерлердің жалақысы 30%-ке дейін, мұғалімдердің 25%-ке, бюджет сферасының басқа қызметкерлерінің жалақысы 20%-ке, өндірістік персоналдың жалақысы 10-50%-ке аралығында ұлғайтылды. Ізін ала Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаев баяндама жасады. Қазақстандағы ең ірі мегаполис басшысы қаңтар оқиғасында зардап шеккен инфрақұрылым қалпына келгенін айтты. Қала әкімдігінің ғимаратын қалпына келтіру жұмыстары 2023 жылдың 2-90-ында аяқталады екен. Алматыда жеке инвестицияларды тарту 16%-ға өскен. Осы жылдың 11 айында барлығы 1,2 триллион теңгеден астам салым түсіпті. Осы 11 айдың ішінде 6,2% кешен экономикамыз өсті. Басқа жағынан инвестициялар тартылу жағынан енді 1 триллион 250 миллиард теңгеге шейін жақындады. Ол жағынан енді осы жылдың соңына шейін экономикамыз осы 5%-ке дейін өседі деп ойлап отырмыз. Смайылов пен Досаевтың бөлек ұлттық банк төрағасы Ғалымжан Пірматов және премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр баяндама жасады. Барлығын байыппен тыңдаған Тоқаев, үкімет биыл еліміз тап болған сын-қатерлерге қарсы тиімді жұмыс істей алмады деп сынады. Тіпті қойылған міндеттер толыққанды орындалмады деді президент. Енді жаңа жылға үкіметтің осы құрамымен аяқ басуға бола ма деп сұрақты төтесінен қойып қалды. Қасым-Жомарт Тоқаев бұл мәселені премьер-министрмен және парламент депутаттарымен өткізетін консультациялар кезінде мұқият талқылану керектігін жеткізді. Ал кейбір бағыттар бойынша мүлде жұмыс жасалған жоқ. Мысалы, әбден ескірген қажеті жоқ нормативтік актілерді жою керек екені осыған дейінде бірнеше рет айтылды. Үкіметке тиісті тапсырмаларды берілді. Соның кесірінен министрлер және мекеме басшылары өздігінен әрекет етіп, жедел шешім қабылдай алмайды. Үкіметті сынаған президент мұнымен тоқтамады. Үкімет аппаратына, министрлер мен әкімдерге виртуалды әлемге әуес болмаңдар деді. Халықпен байланыс орнату тек әлеуметтік желіде жауап жазумен шектелмесін. Тұрғындармен кездесіп, нақты проблеманы шешу керектігін баса айтты мемлекет басшысы. Қысқасы, 2 сағатқа созылған жиында Қасым-Жомарт Тоқаев Әлихан Смайыловты біраз тығырыққа тіреді. Ендігісін уақыт көрсетеді. Өмір Серікбекұлы, Данияр Омар, Алматы телеарнасы, Астана.
Президент үкіметке елдегі барлық жылу электр станциясы мен жылу желілерін жөндеуге 3 жыл уақыт берді. Мемлекет башысының сөзінше, бүгінде 1500 шақырымнан астам жылу желісі әбден тозған. Ал екі бастозда болған оқиғаны нағыз апат деп атап, одан сабақ алуды тілге тиек етті. Тексеру жүргізіп, тиісті шешім қабылдау керектігін алға тартты. Үкіметтің кеңейтілген отырысында елдегі жылу жүйелерінің аянышты халде екенін айтқан Қасым Жомарт Тоқаев бұл мәселені қарамағындағыларға тез арада нақтысы 3 жылда шешуді тапсырды. Ол үшін шамамен 528 миллиард теңге қажет екен. Ал екі бастыздың жылу жүйесіне жеке тоқталып жуырда болған жағдайды нағыз апат деп бағалады. 90% тозығы жетіп мемлекетке 1 теңгеге сатуға ұсынылған қаланың жылу электр орталығына сараптама жүргізу керектігін айтты. Бұл нысанға тәуелсіз аудит жүргізу керек. Әбден тозған орталықты мемлекет тиімді басқара алама, ең алдымен осыны зерттеу керек. Кәсіпорынның 50%-ын алып, меншік иесіне жылу электр орталығын күрделі жөндеуден өткізуді тапсырған жөн. Бүгінде екі бастызда жеке сектордағы 29 үйде әлі жылу жоқ. Қазір осы аумақтағы ақауды жою үшін 200 адам жұмыс істеп жатыр. Шахар басшысының айтуынша, көп қабатты үйлерге түгел жылу берілген. Бірақ қала ішіндегі желілерде жылумен қамту әлі де біркелкі емес. Сондай-ақ апат кесірінен электр қуатын шамадан тыс пайдаланған 49 мыңға жуық тұрғынға өтемақы беріледі. Қаржы тұтынушылардың жеке есеп шотына жіберілмек, ал апаттан зардап шеккен отбасылардың баспаналарына жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Әлбетте 29 адрес қалды. Осы 29 адрес бойынша жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Қазіргі уақытта 158 адам жұмыс істеп жатыр. Частный секторда. Келесі алдымыздағы мәселе бұл жаңа айтып кеткен Екібастұздықтарға көмек көрсету жұмысы әлі жалғасып жатыр. Зардап шеккен жанұялардың балаларына аманат партиясы демалыс ұйымдастырмақ. Түркістан қаласына жіберуде жоспарланыпты. Біз зардап шеккен отбасылардың балаларына қолдау көрсетуді қазір қолымызға алып жатырмыз. Ол үшін мектеп жасындағы мыңнан аса сол екібастұздағы балаларды республикамыздағы әртүрлі демалыс үйлеріне, санаторияларға жіберіп, осы қысқы каникулда демалуын соны ұйымдастырып жатырмыз. Соның ішінде осы Түркістандағы да демалыс орындарына жіберуге де болады деп ойлаймын. Жалпы қалада төтенше жағдайдың алғашқы күнінен бастап жедел штаб құрылып, жөндеу жұмыстары күні-түні жүргізілген. Қалпына келтіру жұмыстарын 15 желтоқсанға дейін толық аяқтау жоспарланған. Наскен Еркін, Камшат Мұхамеджан, Алматы телеарнасы. Петропавлда тағы су құбыры жарылып, жұртты әбігерге салды. Қысымның аздығынан жұмысшы кенті мен Береке шағын ауданы тіршілік нәрінсіз қалды. Апаттың қатты болғаны соншалық, қалаға кіреберістегі жол мен үйлерді су басқан. Тақырыпты өңірдегі тілші жалғастырсын. Түн жарымды 314 атқыштар дивизиясы көшесінде құбыр жарылып қалада су қысымы төмендігін. Диаметрі 800 мм-ді құрайтын жабдықтан жан жаққа жайылған су жақын маңайдағы тұрғын үйлерге дейін жетіпті. Апаттан зардап шеккен Андрей Чернов жер төледе сақталған. Азық түліктің бәрі суға кетіп жарамсыз болып қалғанын айтады. Это было где-то в 3:40. Түнгі 3:40 кезінде көршім хабарласып, су басып жатқанын айтты. Су тізімнен сәл төмендеу жерден келді. Жетөледегі заттың бәрі керексіз болып қалды. Ары қарай не болатынын білмеймін. Су құбырындағы апаттан қысым төмендеп, қала бірнеше сағатқа судан ажыратылды. Жөндеу бригадасы кей жердегі жағдайды реттеп, жұмысшы кенті мен Береке шағын ауданынан басқасын суға қосты. Елді мекен тұрғындары жазда сапасыз жасалған жөндеу жұмыстарын салдарынан апат жиі болатынын айтып шағымданды. Әрине жағдай бізді қатты алаңдатады. Не тамақ пісіре алмайсың, не жуына алмайсың. Үйде екі қарт кісі бар, су алу үшін дүкенге барып жүрміз. Апаттың желеп кеткені ыңғайсыздық туғызды.
Қысымның төмендігіне байланысты Береке шағын ауданы мен Жұмышы кентіндегі білім беру орындары да сусыз қалды. Нөмір 31-ші мектеп директорын айтуынша, су арнайы көлік арқылы мектепке жеткізіліп, оқушылар қалыпты режимде оқып жатыр. Ал Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атқарушы директорының сөзінше қалыпқа келтіру жұмыстары күн райының салқын болуына байланысты қиындап кеткен. Бірақ шамамен бір тәулік ішінде қысымы төмен аудандарға су қосуымыз мүмкін деп сендірді. Сейчас стараемся нагнать давление, чтобы люди были с водой. Біз тұрғындарды сумен қамтамасыз ету үшін қысымды арттыруға тырысамыз. Қазір апат шыққан орынды жөндеуге кірістік. Қуат қоры жеткілікті. Керек жарақтың бәрі алдын ала сатып алынды. Апат болған жерде құбырларды жөндеу жұмыстары 2009 жылы жүргізілген. Сол кезде жұмыс жасаған мердігердің жоқтығына байланысты қалыпқа келтіру шығыны Қызылжар су компаниясына жүктеліп отыр. Айта кетейік, бір жарым айдың ішінде Петропавлда осымен үш апат болды. Нұргүл Айлина, Азамат Елубаев, Алматы телеарнасы, Солтүстік Қазақстан облысы. Астанада су жаңа үйдің тұрғындары қыраулы қыста тоңып жылуға жармай отыр. Төрт ай бұрын қолданысқа берілген баспаналар сарышынаға аязда сыр берген. Қабырғалары сызаттанып жарыла бастаған бөлмелерде тұру мүмкін емес деп шағым айтқан халық бүгін қалалық әкімдікке жиналды. Әкімнің шығуын талап етіп, жауаптылардан мәселені шұғыл шешіп берулерін сұрады. Кәмшат Мұхамеджан айтады. Суық түскелі бұл тұрғындардан маза қашты. Алғашында жаңа үйге қоныстандық деп алып ұшып еді. Қуаныштар әп сәтте су сепкендей басылды. Себебі сырты келісті көрінген көпқабатты үйдің іші келіспей тұр. Саршына аязда салқын үйде бүрсен қағып, шашаған халықтың алды қазір қоныстарын тастап, пәтер жалдауға мәжбүр екендерін айтады. Мысалы, мен өз басым 15 жыл күттім осы үйдімді. Рахатына, берекесіне біз кіргеннен бастап проблема, проблема, проблема. Алғанға дейінгі де проблема. Енді ішке кіріп рахатына отырамыз ғой десек, апай тағы проблема. А бізге айтады, енді қашан жылынады сіздердің уәделеріңізге, біз уже мына жерден келіп тойдық десек, бізге айтады, бұл 5 жыл бойы, 5 жыл өтпе жылынбайтын үй дейді. Біз тегін алып отқан жоқпыз бұл үйді. Біз өзіміздің қып-қызыл ақшамызға алып отырмыз. Аймай төлеп отырмыз. Оның үстем ақысы тағы бар. Енді біз мемлекеттік бағдарламамен мемлекеттен үй алып, мемлекетте қызмет жасап жүрген қызметтерді осындай халге кетіргенде қалғандар туралы не айтамыз? Неге біз соншалықты бешарамыз? Таяуда ғана қолданысқа берілген баспаналардың бірі осы үй. Қазір бұл жерде сырт киімсіз тұру мүмкін емес. Суықта әбден тоңған халық қазір үйлерін өздері жамап жөндеу жұмыстарына кіріскен. Қазір олар қабырғаларды қайта қалыңдатып, жылуды сақтап қалуға күш салуда. Суықта дірдектеп үйде отыра алмаған тұрғындар мәселені тікелей әкімге айтамыз деп бекініп еді. Түске дейін жауаптылардан ешкім төбе көрсетпеді. Бүгінге дейін әне міне деген тұрғақ уәдеден шаршаған халыққа түс ауа Қазақстан тұрғын үй компаниясының мамандары келіп, жағдайды құрылыс компаниясының салғырттығы деп түсіндірді. Біз бұл тұрғын үйді салған жоқпыз. Дайын баспаналарды келісімшарт арқылы сатып алдық. Барлығы 297 пәтер. Оларды қабылдау кезеңінде бірнеше ақаулар болды. Жылыту маусымы басталғанда үйлердегі жылу температуралары өте төмен екені байқалды. Тұрғындар шағымынан кейін мәселені жауапты мердігер компанияға айттық. Олардың хабары бар, жою жұмыстарын жасаймыз деп отыр. Жауапты компания өкілі үйді жылытудағы ақауды 90-ның соңына дейін ретке келтіреміз деп сендірді. Ал оған дейін тұрғындарға Алдаркөсенің шапанындай 40 жамауы бар баспананы паналауға тура келіп тұр. Кәмшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана. Ол поэзия мен биліктегі қызметті егіземді. Ол қазақтың жел қанаты жеске егіне айналды. Оның есімі кеніш саласында да тайға таңба басқанда есте қалды. Ол сегіз қырлы, бір сырлы Кәкімбек Салықов еді. Биыл көрнекті мемлекет қайраткерінің туғанына 90 жыл толды. Мерейтой аясында Алматыда ақын есіміне көше беріліп, өзі тұрған үйіне ескерткіш тақта орнатылды. Қазақтың жел қанатты жезгегі Кәкімбек Салықов ақындығы мен әкімдігін ұштастыра білген біртума дарын иесі. Кеңестік үкіметтің қазақ еліне жүргізген зобалаң саясаты сайран салған 1932 жылы дүниеге келіп, ұлт мақтанышына айналған қайраткер тағдырын өз қолымен жасағандардың бірі. Мәскеуде оқып, шахтада еңбек етіп, кейін партиялық жұмысқа ауысады.
Жезқазған кен металлургия комбинатының партком хатшысынан КСРО жоғары кеңесінің комитет төрағасына дейін өседі. Ал жыр әлеміне шыңдалған білікті башы шағында келіп бірқатар өлеңдер мен поэмалар жазады. Бүкіл ғұмырын халқының игілігіне арнаған Кәкең 82 жасқа қараған шағында өмірден озды. Өр тұлғаның есімін ұлықтау мақсатында Алматы қаласы оның 90 жылдық мерейтойын ерекше атап өтті. Мемлекет қайраткерінің құрметіне Бостандық ауданының Нұралатау шағын ауданында көше ашылды. Папа очень любил все строить. Әкем Жезқазған Сатпаев қалаларын салуға, кеніштерді салуға көмектесті. Астанада бой көтерген әрбір ғимаратқа қуанып, тамсанатын. Ол өмір бойы түрлі қызметте істеп, бірнеше қалада тұрды. Бірақ зейнетке шыққанда Алматыға қайтып оралды. Енді міне, таудың керемет бөктеріндегі көшеге әкеміздің есімі берілгені бізді қатты қуантады. Мақтан тұтамыз. Көшенің ашылу рәсіміне Қазақстан жазушылар одағының мүшелері мен ақынның жақын туыстары, қызметтестері, қала халқы жиылды. Өзі туған өңірдің басшылары да арнайы келіп, құрмет білдірді. Еске алып, рухына тағзым етті. Үлкен қызметте жүрмін деп бәлсініп тәкаппарланбаған кісі. Шын айтқанда, ақындық лебі, бойындағы өнері, таланттарына осы есіп көрініп тұратын, мына жарқын жүзді жайсан кісі еді, шынын айтқанда. Өзі мұна домбыраны серік еткен. Мен 83-85 жылдар Мәскеуде оқып жүргенде, Мәскеудің бір қазақтарын көрдім. Біз әрқайсымыз үйімізді домбыра ұстаймыз дейді. Бізге бұған біз үйреткен Кәкімбек Салықов деп айтатын еді. Сонда яқы Кәкімбек Салықовтың құрметіне ақынның өзі тұрған Уәлиханов көшесіндегі 137-ші үйдің қасбетіне ескерткіш тақта орнатылды. Салтанатты ашылу рәсіміне қоғам зиялылары мен қала әкімі Ерболат Досаев қатысты. Мәдениет қайраткерінің ғибратты ғұмыры көпке үлгі болды деген шаһар басшысы іс-шара мегаполистің рухани өміріндегі маңызды оқиға екенін атап өтті. Халықтың адал перзенті, ірі мәдениет қайраткері, білікті басшы, айтулы бір туар азаматтың асқақ рухы асқақтап отыр. Осы күні атамыздың 90 жылдығын мерейтойын құттықтап, бірақ енді менің өз жүрегімнен айтқанда ағамыздың әулетіне, баршы туған достарына амандық, саулық, береке, бірлік тілеймін. Еліміз аман болсын. Құтты болсын. Кен инженерінен бастап, бір секретарлыққа шейін көтеріліп, арасында өлеңді ұмытпай, поэзияны қатар алып жүріп, біздің кейбір ақындардың өлеңдері жинағынан көріп, оқысының өлеңдері жинағы көбірек шығыпты. Екеуінде қатар алып жүріп, екі поэзияменен қызметті егіземген ол ақын сирек кездеседі бізді қазақ тарихында. Жезгиік әні халықтың әніне айналып кетті. Осы Жезқазғанға Жезгиік ескерткіш қойса, өте қуанып болар еді деп ойлаймын. Салтанатты шарадан соң өр тұлғаның құрметіне ас беріліп, рухына құран бағышталды. Кәкімбек Салықовты еске алып, оның шығармашылығы мен қызметіне ден қойылған республикалық конференция ұлттық кітапханада жалғасты. Ал кешкісін Абай атындағы ұлттық опера және балет театрында концерт ұйымдастырылып, кітаптары мен суреттері қойылған көрме көптің назарына ұсынылды. Отанды, жерді, туған жерді сүюге жастар тәрбиелеу керек деп жатамыз ғой. Ол кісінің әні тұнып тұрған сағыныш. Сағыныш лирикасы, сосын бүгісі жалпы қазақ поэзиясының Жезгиігі деген аталған адам. Жезгиік деген бір әннің өзі кезінде бүкіл қазақ таласына ол кісіні үлкен деңгейде таныстырған адам. Сондықтан Кәкеңнің аты еш уақытта өшпейді деп ойлаймын. Айта кету керек, композиторлық қызметті де қатар алып жүрген қазақ ардақтысының құрметіне арналған концертте Кәкімбек Салықовтың өлеңдеріне жазылған музыкалық шығармалар орындалды. Соның ішінде қазақтың ірілері, Абайдың інілері деген қара сөзі қалған үш арысы, халыққа кеңінен танылған Жезгиік әндерді шырқалып, көпті тағы бір мәрте марқайтты. Расымен де жаһанды Жезгиік жыр болып шарлаған Кәкеңнің өміршең өлеңдері ешқашан өлмек емес. Жадырау Маржан, Аяулым Көлжігіт, Ялкүнжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.
Алматыда жұмыссыз жастарға арналған акселератор жобасы аясында 50 азамат 1 миллион теңгелік мемлекеттік гранттарды еленді. Бұл олардың өз кәсібін іске асыруына мүмкіндік бермек. Жобаға жұмыссыз мәртебесі бар 1000-нан астам адам тіркелген. Олардың ішінен 100-і іріктеліп, 5 күн бойы жас кемп Алматы жастар лагерінде білікті тәлімгерлер мен жаттықтырушылардың шеберлік сыныптарынан өткен. Қаржылай сертификаттарды Алматы әкімінің орынбасары Арман Қырықбаев табыстап, жастарға сәттілік тіледі. Өзімнің жобамды арнай 5 күн бойы жазып, зерттеп, нақтылап, жоспарымды қорғап, 1 миллиондың грантқа ие болған жайым бар. Осы Алматы қаласының әкімдігіне және жастар басқармасына алғыс айтқым келеді, себебі жастарға осыншама мүмкіндік беріп, біздің алға жүруімізге шабыт беріп, осы жоба арқылы кәсібімізді тағы да бір деңгейге көтеруіне үлкен бір бастама және үлкен бір мүмкіндік берді деп айта аламын. Қатысушылар кәсіпкерге қажетті дағдылар мен іс бастауды үйреніп, тәуелсіз өмірге бейімделуге, өз ойларын жүзеге асыру әдеттерін қалыптастыруға мүмкіндік алды. Жалпы қала әкімдігі тарапынан жастарға, әсіресе жұмысы жүрген азаматтарға түрлі жоба жоспарланған. Құрметті көрермен, жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Елімізде 1 қыркүйекке дейін елге әкелінген көліктерді бір жолғы заңдастыру тәртібі белгілі болды. Қандай темір тұлпар тіркеуге жіберілмейді. Артспорт бағдарламасының май шелпекке айналғаны рас па? Бас прокуратура мәлімдемесі сәлден соң. Сапасы сын көтермейді. 1,5 миллиард теңгеге салынған мектеп неге қолданысқа берілмейді? 3 жыл бойы үндемей келген тұрғындар енді қашанғы шыдайды? Мәселенің мән-жайын мен Мадина Оқас анықтап көрдім. Жаңалықтарды жалғастырамыз. Елімізде 1 қыркүйекке дейін елге әкелінген көліктерді бір жолғы заңдастыру тәртібі белгілі болды. Ол бойынша іздеуде жүрген және толық кедендік тазартудан өтпеген темір тұлпар тіркеуге жіберілмейді. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің өкілі Қайсар Сұлтанбаев мәлімдеді. Оның айтуынша ведомство 1 қыркүйекке дейін әкелінген шетелдік автокөліктерге 300 мыңнан астам автосақтандыру полисі рәсімделгенін анықтаған. Көбі ресейлік темір тұлпарлар, деді Қайсар Сұлтанбаев. Олардың саны 260 мыңға жуықтаған. Қырғыз елінен жеткізілген автокөліктер саны 25,5 мың болса, Армения көліктері 18 мыңға жетті. Негізгі төлем бастабақы тіркеу үшін алым ол 200 мың теңгені құрайды. Қалғаны техпаспорт пен мемлекеттік нөмір үшін алынатын төлемдер. Олар үшін тағы 13 171 теңге төлеу қажет. 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап мемлекеттік нөмір мен техникалық паспорт үшін төлем сомасы шамалы өзгереді. Өйткені баждар айлық есептік көрсеткіштерге байланысты есептеледі. Артспорт бағдарламасының атын жамылып, жемқорлар бюджеттің 1 миллиардтан астам қаржысын қалтаға басқан. Бұл туралы еліміздің бас прокуратурасы мәлімдеді. Алаяқтар 6000 баланы үйірмелерге қатысты деп жалған ақпарат берген. Ведомствоның хабарлауынша еліміздің батысы мен шығысында, Маңғыстау облысы мен Алматыда мектеп оқушыларын біліктілігі мен білімі жоқтар өнерге баулыған. Сорақсы сол, балаларға жезікшелікпен айналысқан, бұрын соңды қылмыстық жауапкершілікке тартылған адамдар сабақ берген. Осындай жағдайларға байланысты енді артспорт бағдарламасына бірқатар өзгерістер енгізілді. Мәселен, енді ваучер саны қысқарады. Оған қоса бұған дейін еркін күреске 5 жастан бастап баратын болса, енді тек 10 жастан қатысуға болады. Мектеп бар, бірақ сабақ өтпейді. Талғар ауданына қарасты Дәулет ауылында оқушылар 3 жылдан бері онлайн оқуға мәжбүр. Сапасы сын көтермеген құрылысты қабылдап алған кім? Мадина Оқас толықтар қатысын. Мен қаражатқан жылы мен. Сіз мені құрылыс сәулет және қала құрылыс бөлімінің... Мен бере алмаймын, режимен. Бас маманысыз. Я, бас маманысыз. Не үшін береміз? Құрылысты 2019 жылы әкімдік қабылдап алған. О баста тапсырыс берушіде осы мемлекеттік мекеме. 1,6 миллиард теңгеге келісім жасасқан бөлімнен мәселенің аққар асына жыратып сұраған ек. Бас маманның өзі істің басы қасында болмағанмын деп ақталды. Әкімде орынбасарлары да орнында жоқ. Кім жауап береді бізге? Көреміз қазір, ішім по телефону шас. Даудың басы Дәулеттегі мектептің сапасы. 2017 жылдың 1990-ында басталған құрылыс араға 2 жыл салып қолданысқа беріледі. Алғашында карантинге, кейіннен 2 рет күрделі жөндеуге жабылып, оқушылар онлайн оқуға көшкен. Біз онлайн сабақты ата-аналардың бәрі қаламайды.
Мен өз басында қаламын, өткен менің екі ұлым бар. Екі ұлымда оқиды онлайн сабақ. Онлайн сабақта баланың білімі өте төмен. Төмен деп айтуға болмайды, өте төмен. Екінші немерем бірінші кластан бастап онлайнды оқыды. Міне қазір үшінші класс тағы онлайн. Үш жыл болды ремонт болғанына. Менің сұрағым, осы мектепке ақша бөлді 1 миллиард 600 мың ақша. Ол қайда кетті? 2020-ның қаңтарындақ жер астындағы судың деңгейі көтеріліп, мектептің қабырғасымен едені отыра бастаған. Құрылысшылар ғимарат шөгінді аумаққа тұрғызылған. Негізгі себеп сол дейді. Ашылмай жатып жабылып үлгерген мектептің сыйқы осы. Еденнің өзі кемі 60 сантиметрге шөккен. Ал оны биіктету үшін әргім келіп 3 қабат цемент төсепті. Ал арматура мүлдем салынбаған. Шешуін таппай шиеленіскен мәселе көп мұнда. Ғимараттың алғашқы қабатын қайта бұзған жұмысшылар жалақыға жете алмай жүр. Олар 5000 тұрғынның сөзіне құлақ аспағандар, 15 адамның үнін тіпті естімейді дейді. Бізге 1,5 миллион қарызы бар. 15 адам қазір тоқтаттық бәрін. Бәрін тоқтатып қойдық, ақшамызды міне бір жеті болды, әлі бір жеті болды тоқтатқанымызға. Бірақ ақшамыз алып отқан жоқпыз әлі. Әні береміз, міне береміз дейді, ертең келеміз, ертең кел, бүрсі күні кел деп. Жұмысшылар мен құрылыстың жайына тікелей жауапты мамандар жауап беруден жалтарды. Ал оқушылар дәстүрлі форматқа тек сараптама нәтижесі шыққан соң ауыса алады. Енді сол труба тартылып, толығымен аяқталған аяқталады. Осы айдың соңында біз соны күтіп отырмыз. Аяқталғаннан кейін ары қарай балаларды офлайн оқыту мәселесін қарастырамыз. Осы жұмысқа салғырт қарағандық үшін Алматы облысы әкімдігі тарапынан сәулет және құрылыс бақылау басқармасының басшысына қатысты қызметтік тексеріс жүргізілуде. Сонымен қатар бұл мәселеге қатысты Алматы облысының әкімі Марат Сұлтанғазиев облыс прокурорына бұл жұмысқа тікелей тексеру жүргізуді сұраған болатын. Мәселе жуық арада шешілмесе, тұрғындар тым құрығанда ескі мектепке қайтаруды сұрайды. Бірақ оның да бүтіні бөлініп, жартысы жарылған. Ал жөнде үжөнге келмеген мектеп әлі де апатты жағдайда деп танылмай тұр. Мадина Оқас, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы. Жалғастырамыз. Жанұядағы береке мен бірлік. Алматы телеарнасы көрерменге біздің әулет деп аталатын отбасылық комедия ұсынады. Қаланың күйбең тіршілігі мен қауырт жұмысынан босамаған атана балаларына күтуші іздейді. Ол үшін кастинг ұйымдастырып, қызметкерлерге талап қояды. Қоғамдағы өзекті мәселелерді әзіл қалжыңмен жеткізген сериал бүгіннен бастап көрсетіледі. Басты рөлдердегі Мәди мен Дина кәсіппен айналысады. Жұмыс деп екеуінің үйдегі тірлікке қол тимейді. Сондықтан балаларына қарайтын, үй шаруасын жасайтын қызметкер іздейді. Сөйте тұра қызметкерлерге үлкен талап қояды. Бала тәрбиесіне аса мән берген отағасы қазақы тәрбиені білетін, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетуді үйрете алуын қалайды. Олардың бұл талабын тура мағынада түсінгендер үстеріне ұлттық киім киіп, үлкен дайындықпен келеді. Ана жақта біреулер кеп тұр, үстеріне наурызда киетін киімге келген ба, бірдеңе. Жұмысқа жаңа орналасқан күтуші мен көлік жүргізуші ұзақ уақыт балалардың тілін таба алмайды. Ал балалар болса, олардан құтылу үшін жоспар құрып, түрлі айлаларға барады. Әсіресе ана қызы бар, инабатты, ибалы бір, сондай бір өнегелі қыз екен ше. Әй, Толик, дай телефон, қазір аямай. Үш баламды да осылай няняға тастап, немесе няняны өзімен бірге, баланы өзімен бірге алып жүріп, жаңаға түсірілімдерге барып дегендей, бұл өзімнің де басымнан өткен, сондықтан бұл маған өте жақын нәрсе. Қазіргі жастардың өздерінің біз білмейтін тілі бар, барлығын қысқартып айтады. Сол мәселеде жақсы сценарий, жақсы жұмыс деген әзіл түрімен болсын, осы нәрселердің бәрін қозғап өткен. Телехикая комедия жанрында түсірілген, қоғамдағы өзекті мәселелерді әзіл қалжыңмен астарлап жеткізуге тырыстық дейді түсірілім тобы. Кинода кәсіби актер Жалғас Толғанбаймен бірге Дәурен Жұмаділов, Жұлдызай Дүйсенбиева, Алмагүл Қалмұханова және жас таланттар да бой көрсетеді. Мен жеке рөлім сол отбасының жаңағы бір отбасының жаңағы отағасы ғой енді. Сол енді өзі бизнесмен. Таңның атысы күннің батысы жұмысқа кетеді. Айтатын ой үлкен. Комедия болғанмен тақырыбы үлкен. Сыйластық пен адамгершілік секілді отбасылық құндылықтарды насихаттауды көздеген сериал бүгіннен бастап Алматы телеарнасынан көрсетіледі. Сағат 21:00-де біздің әулет телехикаясының екі бірдей бөлімі көрермен назарына ұсынылады. Отбасылық комедияны дүйсенбі мен сенбі аралығында арнамыздан тамашалай аласыздар. Ұлағат Арғын, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы.
Құрметті көрермен, осымен бүгін келіп түскен ақпар легі тәмәм. Біз өздеріңізбен қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.